Жалғастырамыз. Абай облысының Көктерек ауылында жол төсейтін мекеме қар жауғанда асфальт төсеген. Дымқыл жерге салған асфальттың сапасы болмайтынын тұрғындар ауыл әкіміне де ескертіп, наразылықтарын білдірген нәтижесінде мердігер компания жұмысын тоқтатты. Алайда аудандағы жауапты мамандар жол салу барлық талаптарға сай жүргізілді деп ақталып отыр. Жұмыс барысында тиісті технологиялар сақталған. Жолдар ұстау техникалық ережелеріне сәйкес салынатын асфальт жамылғысының температурасын 110-120 градус сақтай отырып, ауа температурасының 0-ден 10 градус төменге дейін салу рұқсат етілген.